Келесі сайысымыз жұлдыз бен үй тапсырмасы. Бүгінге жаңалық, ертеңге тарих деп аталады. Жалпы бұл көрініс сайысында елімізге танымал тұлға өнер көрсету керек. Яғни жұлдыз деп жазып қойыпты мына жерде. Сонымен бастайтын Қазақ қатынас жолдары университеті құрамасы Алматы қаласы. Қымбат достар, көрінісіміздің тақырыбы бүгінгі жаңалық, ертеңгі тарих. Қазіргі таңда жаңалықтың ошағы ол шоу-бизнес. Сонымен көреміз. Шаш үзінде осында өлең қоя бересіңдер ма? Білесіңдер ғой мен композитор екенімді. Міне көрдің төртінші қатарда қыздар отыр міне. Қыздарай, қыздарай деген әнім бар. Айтыңдаршы қыздар. Қоймайсыңдар ма? Мына жақта көрдіңдер, Жанаке деген әні бар. Қоймайсыңдар ма? Міне көрдіңдер, екі махаббат отыр мінекей. Қыз бен бала қос қарлығаш сияқты. Соларды қойсаңдаршы айналайындар ау. Менің әндерім бар ғой. Шаш үзінде боя боламыз ба, қайтеміз шашымызды? Жай ғана бұл дайындық қой. Қандай мырзалар, бүгін енді біз жұлдызбен жүздесіп атты бағдарлама өткізетін боламыз. Өзінің ыстық сәлемін Алматыдан суық Астанаға алып келген қызу ортаға шақырайықшы қанеке. Не шығысың? Не шығыс, не беймін ол? Не бей? Нұрекенді өзіңіз тойларда көп жүресіздер ғой. Мынау тойдағы би емес қой мынау. Күйікке шақырған. Қазір ғана міне студенттер өздерін көрді. Студенттер өздерін көрді, мынау аялдамада жаурап тұрған студенттің биі ғой айналайындар ау. Дұрыс па? Ал отырыңдар, бағдарламамыз бастаймыз. Нұреке, мына сіз жаураған жоқсыз ба? Біз жаурақ болдық осы студияда. Студияңыз салқын ғой дедіңгідей. Мен қалай жаураймын мына шашпен? Айналайындар ау. Мына шашпен жаурау мүмкін емес қой, қарасаңдаршы. Бұл құлақшын орнына құлақшын қой. Бұның іші 90 градус қой. Құлағың қызып тұрады ғой. Қызып тұрады. Онда бетсеңші, шашыңызды қимай, өсіріп-өсіріп бетіне тобыққа дейін ақ беріп бір. Тоң қылып алсаңшы. Шапан ба? Шапан ба? Ондай шаш болған менде? Ондай шаш болмайды. Бұрын соңында ауылда суға түсем деп қамыстың түбіне қыстырылып қалып өліп қалар жаздаған бағы. Білесіңдер ма? Ондай шаш емес. Міне осы шаш. Осы шашпен жәдеде деген күлкі ғой енді. Еді Астанаға не үшін келдіңдер? Шайдарман финал ақтық мәре. Көрген шығарсыз ғой енді. Негізі КВН ойнауға келдіңдер ма? Иә. Мен ше көрдім сендердің КВН ойнағандарыңды. Негізі кешіріп қойыңдаршы. КВН ойнағанын көрдім мен мына жігіттердің. Тұрып аласыңдар да сахнаға шығып, халықтың миын жеп тұрасыңдар ғой бүйтіп, жаңағыдай қызға әңгіме айтып отқандай. Жұрттар сияқты ойнамайсыңдар ма КВН-ді? Адамдарға қарай секіріп, қыз көрсе соған сөйлеп, жүгіріп мына жақтан шығып кетіп, ана жақтан кеп, екі көше айналып, мына жақтан кіріп, мына жақтан біреу тұрады мына жерде шилманы ашып, жауып, ашып, жауып, ашып, жауып 10 жыл тұрғандай бір сөз айтпай КВН-нен құрметті демалысқа шығып кеткен ғой ана бала. Көрдіңдер ма? Негізі бүйтіп тұрып аласыңдар да халықпен әңгіме айтып, негізі сендердің КВН ойнағандарың маған ұнайды. Ұнайды негізі. Тура бар ғой, тура мен сияқты ойнайды ғой мынау. Сендер негізі бар ғой, жаңа үрдіс алып келдіңдер да КВН-ға. Осы үрдіс негізі маған ұнайды. Мен айтайын, дәл өстіп ойнасаңдар, 10 жылдың ішінде бір кубок алуға болады негізі. 10 жыл несі тұрғанда? 10 жыл. Алло? Алло, я, қазір барамын, қазір. Қазір барамын, жігіттер. Барлығын асабасындар ғой сендер, жайдармандасындар. Міне барлығы қосылып тұрған жерде көрдіңдер ғой. Өздерің өткізе беріңдерші менің бағдарламамды. Ойбай, сіз қайда? Қазір мен зу етіп барамын да, зу етіп келемін ғой. Онда бір аяғыңыз осы жерде, бір аяғыңыз ана жақта болатын болсын. Бір аяғымды тастап кетейін бе осы жерге? Жоқ, кете беріңіз. Кете берейін ба? Мен барып келейін, өздерің өткізе тұрыңдар. Қазір жылдамырақ келіңіз енді бірақ. Бағдарламаға қарай жүрдіңіз. Мына үлкен мүмкіндік қой бізге. Өзіміз бір қалып кәдімгідей бір. Жұлдызбен жүздесу дейді ғой нұреке. Өзім жүрген өмірде болмау дей ма? Қайдерке. Қамасыңдар жігіттер.
Е, Астанаға финалға келдіңдер ма? Е? Е, Алматыдан келдіңдер ғой сендер айтпақшы. Е? Дибан мен жібереді ғой. Е, мен алдында айтпақшы, Алматыда қонақ жай ғой. Супермаркетке кіріп бармаймын ба? Сөйтіп алдымнан екі қыз жүгіріп шықты да ана. Аға, өзіңіздей көріңіз деді ғой. Содан. Өзімдей көрдім. Шешініп тастағам супермаркеттің ішінде жүрмін. Өзіңдегідей кәдімгі. Айналама қарақ басам, бәрі өзімнің адамдары ғой. Ойбай. Бір екі көршінің балалары жүр екен. Анамның продуктымды алып алдым да кассаның қасына жанына барып қойдым. Тегі ағасыз кетеді. Болды. Болды, тұра бер, бар, көзім өткізем, тұр. Е, мыналарың кім? Ей, мынауың кім кінесі? Онап қалды ау жұмсаған жүр. Мынау кім? Шамас. Е, паректі киіп аласыңдар қай қайдағы өздерің? Стап көрсейші, ей. Стап көр. Режменсің ұрланаған. Е, бәсі. Қалжың. Е, айналайын, біреудің нанын жеген қойсаңдаршы. Сіз жоқтатпай деген сөз. Қалжың, қалжың. Несі қалжың оның? Әзіл ғой, біз әзілге жақсымыз ғой енді. Әзілге жақсыңсыңдар ма? Ой, баяу. Негізі бар ғой. Мынау Шайдарман ойнағасын ойнау керек қой. Білесіңдер ма, мен бұрын соңда асыл Алматыға келдім да, е. Бір жарым жылда Алматына бар ғой, е. Сындырдым ғой. Ойбай, ойбай, ойбай. Көрдің ба, менің әндерім бар ғой, хит қой. Барлық телеарнаның гимндерін жаздым ғой мен. Ойбай. Қазір қай арна мынау түсіріп жатқан? Ұлттық арна Қазақстан. Ұлттық арна. Қазақстан сүйікті арнамыз. Күн сайын қуаттап жанған біз. Мен жазған болатын. Ойбай. Мені көрдің ба? Әзілге жақсыңсыңдар ма? Мен әзіл айтып берейін онда. Бұрын соң мен ресторан төңірегінде ойнайтын тұғым ғой негізі. Ресторанда ойнап жүрсем ең оңай ән көктем қандай шырайлы. Шығылалы. Ойнай бергеміз ғой. Басып келет тек сол өлеңді бастаймыз. Ең оңайы сол ғой. Көктем бір күн бастық келеді, екі күн келеді, үш күн келеді. Бір күн сәл қызып алған бастығымыз келіп айтады. Нұрланжан бергеш дейді ғой маған. Не болды десем, айналайын Нұрланжан, ау жазда да көктем, қыста да көктем, күзде де көктем. Бұл не деген бітпейді көктем дейді ғой. Көрдіңіздер ма? Осындай әзілдер бар. Осы әзілмен бағдарламамызды тамамдасақ деген ойымыз бар. Сәттілік. Сізге жақсы. Бүгінгі жаңалық ертеңге тарих. Жақсы тарих қалыптастыру үшін жаңалықтарымыз көп болсын. Сіздермен бірге болған эстрадамыздың жарық жұлдызы Нұрлан Еспана және де қыжу құрамасы. Дайдарманды қош көретін көрермен, қош есен, сау.